Нұрлы жол бағдарламасы бойынша елді мекендерге ауызсу жүйелерін тартуға былтыр Алматы облысына 3 миллиардтан астам теңге бөлінген. Ол 9 жобаны қаржыландыруға жетеді, яғни жетісу өңірінің 263 мың тұрғыны таза ауызсумен қамтылады. Қазір бұл қаражаттың жартысынан көбі игерілді. Өңірдегі тілшіміз Тілеуғабыл Мыңжасар әңгімелейді. Жоспарланған 9 жоба өңірдегі 5 елді мекемен 3 қалаға қатысты. Ондағы нысандарда 240-қа жоқ жұмысшылар мен мамандар еңбек етуде. Жұртшылықтың көптен күткен бір нысаны Кербұлақ ауданында жасалып жатыр. 1300-дей тұрғыны бар Шұбар ауылының әрбір отбасы ауызсуды 27 жылдан бері 3 шақырым жердегі осы бастаудан тасып ішеді. Жазда қиындық байқалмайды, ал қыстағы ауыртпалықты айтып жеткізу қиын. Енді оның бәрі артта қалып, қуанышқа кенелетін күндер алыс емес. Тұрғындар енді 74 метр тереңдіктен шығатын сапалы суды пайдаланатын болады. Бүгінде құбырдың негізгі бөліктері түгел тартылып, жеке үйлер мен мектеп, балабақша, емхана сияқты әлеуметтік нысандарға да жеткізілді. Енді мына суды кәдімгі ауадай күтіп отыр ауыл тұрғындары. Қысы бойы тасып неткеніне қарағанда енді әркімнің үйінде болса, енді қалалық өмір басталады ғой. Әркім үйіне душын қояды, там несін жасайды. Кәдімгі цивилизацияға ретінде жақын боламыз деген үміттеміз енді. Қазір ауыл сыртындағы арнайы резервуардың жұмыстары жалғасуда. Қауіпсіздік шараларының бәрі қарастырылған, айналасы қоршалып, бейне бақылау орнатылады. Содан кейін үйлерге есептеуіш құралдарын орнату басталады. Нұрлы жол бағдарламасының шарапаты тиіп жатқан елді мекендер көп. Бөлінген қаражаттың 2 миллиард теңгенің астамы игерілді. Облыста қолға алынған 9 жобаға сәйкес 195 шақырымдық су жүйесі тартылуға тиіс. Қазір оның 60%-дан астамы дайын болды. Нұрлы жол бағдарламасы аясындағы мұндай жұмыстар келесі жылда жалғасады. Бүгінде тізімге кіретін ауылдар мен нысандар сарапталуда. Тілеуғабыл Мыңжасар, Қуаныш Түргенбаев, қорытынды жаңалықтар, Алматы облысынан.